Адамның ойы ұшқыр болғандықтан, санаңызды ұлы ойлармен қоректендіріңіз. Өмірдің сізден не күтетіні туралы сұрамаңыз. Тек тірі жүру үшін ненің көмектесетінін біліңіз. Артынша сол іспен айналысыңыз. Өйткені әлемге, өмірге құштар адам керек. Өмірде тек өзіңізді түбегейлі өзгерте аласыз. Өзгелердің пікірі сіз үшін шындыққа айналмауы тиіс. Жаратқанға сенім секілді, өзіңізге деген сенім де көп ғажайыптар жасай алады. Ұлы шешімнің бастамасы өзіңізге деген сенімділікте жатыр. Бойымыздағы сенімділік өзгелерге де сеніммен қарауға көмектеседі. Өзіне артық жүк арқалайтын адам көп істі тындырады. Тапсырманы емес, оның шешімін көп ойлаңыз. Өзіңіздің бірегей екендігіңізді мойындаған кезде, өзгелердің бұл ойыңызбен келіспеске амалы болмайды. Өзіңізге деген көзқарасыңыз өзгелердің пікірін өзгертеді. Еш уақытта үнсіз қалмаңыз, құрбанның рөлін сомдаудан аулақ болыңыз. Өміріңізді жай ғана қабылдай салудан құралмағаны жөн. Бұйырмасқа жетемін деп жүгірсем, береріңе жете алмай сүрінсем, кешір Алла, сәл сынаққа шыдамай, бұл өмірді тәрк етерде төңелсем. Тілдің жүгенсіздігі өзіне балта болып тиеді. Қаншама адамды ренжітіп, сан мың адамның жүрегіне жара салады. Барлық заманның шешендік өнері мен тіл байлығы қатар өмір сүріп келеді. Тілдің басты артықшылығы түсінікті болуында. Тек бір ғана жақсылық бар, ол білім. Тек қана бір жамандық бар, ол надандық. Адамдарды таныған сайын өзімнің итімді қатты қадірлейтін болдым. Қалаған адам амалын табады, қаламаған адам себеп табады. Ізгілік пен игілік жоқ жерде, әсемдік те жоқ. Бәрі қолайлы уақытты күтеді, ал уақыт ешкімді күтпейді. Қай істі болсын, өнуіне 3 түрлі шарты бар. Ең әуелі ниет керек, одан соң күш керек, одан соң тәртіп керек. Тіл сөйлеу, сөйлесу, оқу, үйрену, жазу, сызу арқылы өседі. Бұл үшеуінің біреуіне көңіл аудармау үлкен қылмыс. Этика, эстетика дегендерді тым нәзік сырларын әр халық өз тілінде ғана еркін түсінсе керек. Халықтың мәңгі ғұмыры оның тілінде. Әрбір тіл өзінің халқы үшін ұлы. Соқырға күнде қараңғы, түнде қараңғы. Соқыр ұстағаннан айырылмайды. Білімі жоқ ұл, жұпары жоқ гүл. Көп оқыған білмейді, көп тоқыған біледі. Қына тасқа бітеді, білім басқа бітеді.
Күш білімде, білім кітапта. Өмір озады, ажар тозады. Өтпейтін өмір жоқ, сынбайтын темір жоқ. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс. Түйедей бойың болғанша, түймедей ойың болсын. Өнерлі бала елдің көркі, үкілі қамыс көлдің көркі. Өмірді із қалдыру балалықтан басталады. Өмір өтеді, жас өседі. Бақытты сырттан емес, жүрегіңнен таба біл. Кәрілік дауыссыз дерт. Көп қарттың ішінде бір бала дана болар. Көп баланың ішінде бір қарт бала болар. Жас кәрінің көзі, кәрі жастың тезі. Сөз сүйектен өтеді, таяқ еттен өтеді. Сөз сүйектен өтпесе, таяқ та көмектеспейді. Ойнап сөйлесең де, ойлап сөйле. Шешеннің сөзі мерген, шебердің көзі мерген. Өлім ойран, өмір майдан. Өткен өмір, өшкен көмір. Өмір қартайса да, көңіл қартаймасын. Жұмысы жемістінің өмірі келісті. Көп сөз күміс, аз сөз алтын. Шебердің қолы ортақ, шешеннің тілі ортақ. Сөз өнері өлеңде, тіл өнері кілемде. Ұстаның бізі сүйкімді, жақсының сөзі сүйкімді. Өнер көзі халықта. Тіс тілдің қамалы. Айтылған сөз атылған оқ. Жігіттің екі сөйлегені өлгені. Ит өреді, керуен өтеді. Жақсының өзі өлсе де, сөзі өлмейді. Ақынның тілі қылыштан өткір, қылдан нәзік.